Биыл Ақмола облысында нәтижелі жұмыспен қамтудан және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша 400 адам қайтарымсыз қаржы алды. Ауыл тұрғындары мемлекеттің қолдауы арқасында кәсіп ашып, жерлестерін жұмыспен қамтыды. Іскер азаматтардың аяқ алысымен арнамыздың түсірілім тобы танысып қайтты. Светлана Пичурина мемлекеттік бағдарлама бойынша 252 мың тенге қайтарымсыз қаржы алып, жаңа қима ауылында маникюр кабинетін ашты. Енді елдің қыз-келіншектері әдемілік үшін алысқа бармайды. У нас нету мастеров маникюра. Кәсіпкерлік курсынан өтіп, тест тапсырдым. Жоба мақұлданып, грант ұтып алдым. Бөлінген қаржыға керек жарағымды сатып алып, іс аштым. Бағдарламаның игілігін көргендердің тағы бірі Алексей Ворчиков. Елордада массаж жасауды үйреніп келген ол, туған ауылына келіп кәсіпкер атанды. Ол да грант ұтты. Іскер азамат мемлекеттің қолдауы зор дейді. Если бы я это все за свой счет, как говорится. Құрал жабдықтарды өз ақшама сатып алсам, қиынға соғар еді. Шығынға батамын. Мемлекет қажет қаржыны берді, оқытты. Бұл мүмкіндікті пайдалану керек. Мемлекеттік грант көппалалы отбасыларға, мүмкіндігі шектеулі жандарға және 29 жасқа толмаған жастарға беріледі. Мамандардың айтуынша, өз алдына кәсіп ашамын деушілердің қатары жыл санап артып келеді. Сначала года уже 30 грантов. Жыл басынан бері 252 500 тенгеден 30 грант берілді. 7 миллион 775 мың тенге игерілді. Енді 200 айлық есептік көрсеткіш үлестіріледі. Оған жастар мен мүгедектер ниет білдіріп отыр. Оларға 6 миллион тенге қарастырылған. Былтыр шағын және орта бизнестің дамуынан Жақсы ауданында 32 жұмыс орны ашылды. Енді жас кәсіпкер жобасы жүзеге асса, тағы да еңбек күші қажет болады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Азамат Қазжанов, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, Хабар 24.